Жасыл аймақтағы Ақтөбенің карантин шектеуі едәуір жеңілдеді. Көпшіліктің жүріп тұруына сәлде болса еркіндік берілді. Есесіне екпе алмағандар мен ашық жобасына қатыспайтын сандарға бақылау сол қалпында қалмақ. Жаңа қаулының жаңалығын әріптесім Райгүл Кенчебай тарқатсын. Осы 39-шы қаулыға сәйкес, оның бірінші, екінші, үшінші қосымшалары бар. Осы бірінші қосымшасына сәйкес, жаңағы ашық жобасына қатыспайтын Ақтөбе облысының әлеуметтік экономикалық объектілерін жұмысына шектеулер мен рұқсаттарды іске асыру бойынша көзделген. Ал екінші қосымшасында сәйкес ашық жобасына қатысатын Ақтөбе облысының экономикалық әлеуметтік объектілерінің жұмысына шектеулер мен рұқсаттарды бойынша көзделген және үшінші қосымшасында тек қана жасыл мәртебесі болған жағдайда ашық жобасы бар жасыл мәртебесі болған жағдайда сол объектілерге жұмыс жасауына рұқсат етілген. Қысқасы, ашық жобасын қолданатын нысандардың есігі айқара ашық болмақ, ал өзгелеріне толықтай тұсау салынбаса да жұмыс уақыты мен адам санына айтарлықтай шектеу бар. Ал жобаға қатыспаған караоке, түнгі және ойын клубтар, букмекерлік кеңселер мен лотерея клубтарының қызметіне мүлде шектеу қойылды. Оған қоса конференциялар, форумдар, ойын-сауық, естелік және басқа да іс-шараларды оның ішінде үйде өткізуге тыйым салынды. Көрмелерді өткізуге тыйым салынды. Қалған объектілер бойынша толымдылығымен және де өзінің уақытын шектеуімен бірінші қосымшаға сәйкес жұмыс жасауына рұқсат етілді. Көпшіліктің карантин жеңілдеуін асыға күтері сөзсіз, әсіресе жиын тойда сауық құруға ынталы. Ал карантин талабын сақтау өз денсаулығымыз үшін ұпай жинау екенін бәрібірдей біле бермейді. Олай дейтініміз өткен апта өңір жасыл аймаққа кірді деп еркінсігенде ауруы асқынған 8 адам өмірімен қоштасты. Соңғы бір аптаның ішінде 8 адам қайтыс болған. Инфекциялық ауруханаларда қазіргі таңда 238 адам ем қабылдап жатыр. Реанимацияда 28 науқас жатыр. Барлығы 49 бала коронавирусты инфекциямен ауырып, амбулаторлы ем қабылдауда. Жүкті әйелдерден 29 жүкті әйел коронавирусты инфекциямен ауырып, ем қабылдап жатыр. Карантиндік стационарларда 8 адам жатқызылған, Мартук ауданында 7, Қарғалы ауданында 1. Барлық кереуеттер саны 2729, оның ішінде инфекциялық кереуеттер 670, реанимациялық кереуеттер 93. Әйтседе кереуеттер жүктемесі азайып, емдеу орындарындағы науқастар саны біршама төмендеген. Жасыл аймақтағы Ақтөбенің жағдайы ұзақ жасасын десеңіз, карантин талабын сақтаңыз. Райгүл Еншібай, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.